Алматы облысында 2021 жылға дейін бұрындары ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру мақсатында пайдаланылған 35 мың гектар суармалы жер қайта қалпына келтіріледі. Ол үшін ескірген жер суаландыру желілері қайта жөнделеді. Ал биыл 5 мың гектар алқапты суландыру жоспарланып отыр. Мұндай жұмыстар Ақсу, Көксу, Алакөл және Ескелді аудандарында жүргізіледі. Сонымен қатар Балқаш ауданында да бұрынғы күріш алқаптарын ауыл шаруашылығы айналымына қосу жобасы жүзеге аса бастады. ПУИТ 2 бағдарламасы бойынша 2019 жылы Балқаш ауданында 2481 гектар жерді коммуналдық меншіктен республикалық меншікке қабылдаған болатынбыз. Сол ауданда дренажды, коллекторлы каналдарды тазалау, сооружениелер салу бойынша жұмыстар басталды. 21 жылдың аяғына ол жұмыстарын бәрі аяқталады деп жоспарлап отырмыз. Қабылдайтын жер 7481 гектар.